Қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі бірқатар IT компаниялармен ақпаратты қауіпсіздікті қамтамасыз ету жөнінде келісімге келді. Бұл әріптесік кибер қылмыстардан сақтану жолдарын қарастырады. Тараптар бүгін осы уағдаластыққа кодекс көрмесінің алаңында қол жеткізді. Бұл туралы толық ақпаратпен әскери шараның басқасында жүрген әріптесім Жасын Біркенов бөліседі. Дәл қазір ол бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Жасын, қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, связь пропала. Жасын, сізді тыңдап тұрмыз. В этой связи, конечно же, вопросы информационной безопасности. Қайырлы күн, Мақпал, қайырлы күн, қазақ елі. Ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселесі кодекс көрмесі аясындағы Кибер and Digital Security атты халықаралық конференцияда кеңінен талқыланып жатыр. Бүгін оған қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бейбіт Атамқұлов және премьер-министрдің орынбасары Асқар Жұмағалиев мырза қатысуда. Дәл қазір енді менің артымда Асқар Жұмағалиев мырза мінберден сөз сөйлеп жатыр. Жалпы осы келелі кеңес басталмас бұрын министрлікпен әлемге белгілі Касперский зертханасы өзара меморандумға қол қойды. Бұл құжат нені көздейді? Бұл құжат екеу ара ынтымақтастықты көздейді. Нақтырақ айтсақ, дәлірек айтқан кезде енді біздің мамандар Касперский зертханасында мынау ақпараттық қауіпсіздікті қалай қамтамасыз ету керек, кибер қылмысқа қалай төтеп беру керек сияқты мәселелер бойынша біліктіліктерін шыңдайтын болады осы Касперский зертханасында. Енді сандар сөйлететін болсақ ресми деректерге тоқталып кетейік. Соңғы 3 жылда Қазақстанда кибер шабуылдарының саны артып барады. 1,5 есеге. Мысалы, 2015 жылы осы кибер шабуылдардың саны 17700 болса, былтыр бұл көрсеткіш 25 мыңға жуықтаған екен. Жалпы кибер қылмыскерлердің әлмегіне қарапайым интернет қолданушылары, мемлекеттік және қаржы мекемелері ілінген екен. Мысалы, былтыр осы банк, Қазақстанда банктердің бірінен хакерлер 5 миллион ақш доллар көлемінде қаржына қолды еткен екен. Бірақ банк болса, оны көпшілікке жариялаған жоқ, өйткені беделін ойласа керекті. Міне, осындай жағдайлар бірен саран болып тұрады, деді мұндағы сарапшылар. Енді жалпы бұл бүгінгі алқалы жиында министрлікпен басқа да IT компаниялар, IT ұйымдар, шетелдік бар, өзіміздің отандық бар, осы ақпараттық қауіпсіздікті қалай қамтамасыз етеміз, хакерлермен қалай күресеміз секілді мәселелер бойынша мәселелерді пысықтап, осы түйткілді шешу жолдарын қарастыратын болады. Мақпал, әзірге менде бар ақпарат болса, алдағы жаңалықтар топтамасында мен бұл мәселеге, бұл оқиғаға кеңірек тоқталып кетемін. Мақпал? Иә, Жасын, сізден ақпарат күтеміз. Бізден бірге тікелей байланысқа шыққан Жасын Біркенов.